Абай Құнанбаев құлақтан кіріп бойдалар. Құлақтан кіріп бойдалар, жақсы ән мен тәтті күй, көңілге түрлі ой салар, әнді сүйсең, менше сүй. Дүние ойдан шығады, өзіңді өзің ұмытып, көңілім әнді ұғады, жүрегім бойды жылытып. Аңсаған шөлде су тапса, бас қоймай ма бастауға, біреу түрсе, я қақса, бой тоқтамас жасқауға. Бір күйгізіп, сүйгізіп, ескі өмірді тіргізген, өмір тонын кигізіп, жоқты бар қып жүргізген. Есіткендей болады, құлағым ескі сыбдырды, ескі ойға көңілім толады, тірілтіп өткен құрғырды. Ішіп терең бойлаймын, өткен күннің уларын, және шын деп ойлаймын, жұрттың жалған шуларын. Тағы сене бастаймын, күнді алдағыш қуларға, есім шығып қашпаймын, мен ішпеген у бар ма? Абай Құнанбаев сенбе жұртқа тұрса да қанша мақтап. Сенбе жұртқа тұрса да қанша мақтап. Әуретеді ішіне қулық сақтап. Өзіңе сен, өзіңді алып шығар, еңбегің мен ақылың екі жақтап. Өзіңді сенгіштікпен әуре етпе, құмарпаз боп мақтанды қуып кетпе. Жұртпен бірге өзіңді қосалдасып, салпылдасып, сағым қуған бойың етпе. Қайғы келсе, қарсы тұр, құлай берме. Қызық келсе, қызыққа оңғақ керме. Жүрегіңе сүңгіде түбін көзде, сонан тапқан шын ақыл тастай көрме. Абай Құнанбаев қалың елім қазағым қайран жұртым. Қалың елім қазағым қайран жұртым. Ұстарасыз аузына түсті мұртым. Жақсы менен жаманды айырмадың. Бір қан, бір май боп енде құртың. Бет бергенде шырайың сондай жақсы. Қайдан ғана бұзылды сатша сартың. Ұқпайсың өз сөзіңнен басқа сөзді. Ауызына орақ ұрған өңкей қыртың. Бас басына би болған өңкей қиқым. Мінекей, бұзған жоқ па елдің сиқын. Өздеріңді түзелер дей алмаймын. Өз қолыңнан кеткен соң енді үзіккің. Барды бақытсызбыз дей көрме, өз басыңның қамын ғана жей көрме, қан мен жанның бір тамырдан жаралған бауыр барды бақытсызбыз дей көрме. Кейде реніш, кейде ыза болса да, ақ көңілмен қара ашуға толса да, ең қымбат, ең ардағы бауырың, арадағы жылулығың солса да, ауыр айтпа көңіліңе қадама, жыламсырап ала көзбен қарама, бауырыңды бауыр етін деп сана, екі туып бір қалғанға балама. Абай Құнанбаев сабырсыз арсыз еріншек. Сабырсыз арсыз еріншек көрсе қызар шалмауыз. Сорлы қазақ сол үшін алты бақан алауыз. Өзін өзі күндейді, жақынын жалған міндейді. Ол арсыздық белгісі. Ұятсынбай, ойланбай, қой дегенге тіл алмай, іс қылмай ма ол кісі. Бірақ секіріп шығам деп, бірақ қарғып түсем деп. Мертігеді жатады, ұрлықпен мал табам деп. Егессе ауыл шабам деп. Сөйтіп Құдай атады. Абай Құнанбаев Кетбайға. Жылуы жоқ бойының жылмиғаны неткені, құбылуы ойының кетпей құйтық еткені, мұңды жұман пішінін кезек киіп ел жиып, бос болса түсінің түксігін салар тырсиып, бір көрмеге тәп-тәтті қазаны мен қалбаңы, дөң айналып ән тәтті, бүксіп-пықсып ар жағы. Сенен аяр түк жоқ, бүгін сыйлас көрініп, бүгін жалын ертең жоқ, сөзмен өзі бөлініп. Қалың елім, қазағым, қайран жұртым, ұстарасыз аузыңа түсті мұртың, жақсы менен жаманды айырмадың, бірі қан, бірі май боп енде күртің. Бет бергенде шырайың сондай жақсы, қайдан ғана бұзылды сыртша сыртың, ұқпайсың өз сөзіңнен басқа сөзді, аузымен орақ ұрған өңкей қыртың. Жас шығып, жаманшылық жоғалғанда, тал гүлдеп, шалғын өсіп оңалғанда, көлбеңдеп көк орайды күрілдетіп, орақшы пішен шауып шөп алғанда, адамды санай берсең көп арманда, мінсіз бақ, сансыз дәулет деп арманда. Жанның бәрін жалмайтын күш те керек, айла кеске алдайтын ие арманда. Бағаласам адамның бәрі арманда, санай берсем табылар сан арманда. Өзі білмес, білгеннің тілін алмас, анық ойлап қарасам ән арманда. Абай Құнанбаев, Арман. Абай Құнанбаев, заман ақыр жастары. Заман ақыр жастары, қосылмас ешбір бастары. Біріне бірі қастыққа қойнына тыққан тастары. Саудасы ар мен иманы, қайрат жоқ бойынан тилағы. Еңбекпен етті ауыртпай, құр тілменен жинағы. Өнімсіз іске шеп шебер, майданға түспей несі өнер. Сиыршы тойса мас болып, өреге келіп сүйкенер. Күлмендеп келер көздері, қалжыңбас келер өздері. Кекектеп секек етем деп, шошқа туар сөздері. Ғылым таппай мақтанба, орын таппай баптанба, құмарланып шаттанба, ойнап босқа күлуге. Бес нәрседен асық бол, бес нәрседен қашық бол. Адам болам десеңіз, тілеуің өмірің алдында, оған қайғы жесеңіз, өсек өтірік мақтаншақ, еріншек бекер мал шашпақ. Бес дұшпанын білсеңіз, талап еңбек терең ой, қанағат рахым ойлап қой, бес асыл іс көнсеңіз.